Қандай күшті күн. Қайдамын, достар? Сәлем, сәлем, достар. Сәлем, бүгін мен Абилго, және бүгін біз Крафтсман ойнаймыз, және мен бір комнатада пайда болдым, және менде қылышпен осындай бол. Білмеймін, мынау не екенін. Жарайды. Мынауға барып көрейік, давайте. Ай, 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 ай. Жоқ, анау дұрыс емес. Мынау вообще бедрок тұр. Ай. Мүмкін мына жерге емес, анда барармыз. Өйткені мен... Ой, достар, шошып кеттім ғой. Қайда түстім мен? Қайда болдым? Жоқ, жоқ, мына жер емес. Қорқып кеттім ғой, достар. Қараңыздар, достар, барьердей блоктармен жүретін сияқтымыз осындай. Ой. Достар, мен түсінбей қалдым, жаңа ғана осындай екі ақ қана тұр еді, енді төртеу болып кетті, жарайды. Достар, мен білемін мынаны. Бізге развиваться ету керек. Достар, мен білемін, комната деген приватта тұр әрине. Өйткені мынауды читер немесе грифер жасауы мүмкін. Немесе вообще админ жасауы мүмкін. Бірақ админға не істеп қойдым мен? Оған жаман. Ол читер болуы мүмкін, достар. Немесе вообще грифер болады. Мен енді, достар, екінші верстак жасамайтын шығармын. Айт, егер менде екінші тағы да бір верстак болса. Ана даладағы дауыстарға мән бермеңіздер, достар. Өйткені сіздерге естіліп тұр ма? Иә, достар, маған естіліп тұр, сіздерге білмеймін. Мен естіліп тұр ма, мен білмеймін. Бірақ мына дауыс деген стримда да кедергі жасамасын, бірақ болашақ. Міне. Достар, мен түсіндім, міне. О, міне. Уголь бар. Мен угольді қайдан табамын деп жүрмін. Енді барып плавить етіп таста. Достар, мен деген бір лайфхак таптым. Мында жерге қойып бірдеңені салып аламыз ингредиентті. Сосын де ол жерде былай плавить етіп плавильный болып бара жатқанда затты аламыз, болды. Бірақ ол деген білмеймін, сіздерде істей ме, істемей ме, білмеймін, достар. Жарайды. Бірақ мына кирканы потом алып тастауы мүмкін, алмазныйды. О, алмаз. Мына ойында алмаз деген кішкене прикольно көрінеді екен, жарайды. Алайық. Енді жылдам обсидианды сындырайық. О, міне сынды. Тағы да біреу сынды. Достар, қайда кетіп қалды заттарым? Жарайды. Достар, мынау енді қиын испытаниялардың бірі. Ой-ой-ой. Достар, мынау енді опасно. Жарайды, өттім. Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Shift, shift. Эй, shift. Shift деп ана компьютердағылар айтады ғой. Давайте, достар, анда барамыз ба? Қайда барамыз, а? Жарайды, давайте анда барайық. Фух, секірдім. Мынау да бір, достар, қауіпті испытание, білмесеңіздер. Жарайды. Есіктерді мен жаппаймын. Ай, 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 анда барайық жылдам, достар. Фух. Енді қайда барамыз? Давайте осында. Немене? Достар, мен айналып шықтым ба? Қалай? Достар, мен ана жақта болдым, сосын ана жаққа бардым, сосын ана жақпен былай келіп, сосын осылай айналып шықтым. Короче, түсіндім, кім түсінді, сол түсінді. Давайте осында кірейік енді. Мынау не? Бір комната, жарайды. Достар, мынау ыстық. Ыстық. Мұнда кеттік, давайте. Өйткені ана жақта дұрыс емес деп ойлаймын. Өйткені ол жерде бір бірдеңе бар сияқты көрінеді маған. Давайте. Мынаны қайталаңыз. А, достар, маған біреу сөйледі. Сөйледі, білмеймін, жарайды. Давайте, достар, ендеше мынаны қайталап жасайық. Есіңізде сақтап алыңыз. Давай, достар, мен қазір телефонға суретке түсіріп алайын. А, жоқ, жоқ, жоқ. Мен ақылдымын ғой. Давайте. Достар, жоғалып кетті, жарайды. Алдымен незериттан бастайық. Ол осылай, осылай, осылай тұрды. Бедрок осылай, осылай, осылай. Ал мынау болса осылай, осылай. Өткіземіз. Достар, қараңыздар. Міне. Ашылды. Бағанағы конструкцияны жасап бітті. Анау не, обсидиан ба? Я обсидиан. А мынау ше не? Обсидиан емес қой мынау, достар. Достар, мен бәрін қайталап жүрмін ба комнаталарды, немене? Егер мен анда барсам ше, достар. А, началосы! Қалай маған 5 новый комната табылсыншы? Әйтпесе ұнамай жатыр маған, достар. Мынау бағанағы жер ғой, достар. Тура бағанағы жер ғой мынау. Естеріңізде шығар, бағана мен деген. Иә, иә, осы жерде ай, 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 ай деп жатыр едім ғой, достар. Мынау не тағы, достар? Мынау не, первоапрельский шутка ма? Мен өте алмай қалдым әйтпесе. Бір новенький комната табылсыншы. Мына жерде вообще бедрок ұнамайды маған. Не істесем болады? Тамақ жеп алайыншы, достар, кішкене. Дәмді. Қайда кетіп қалды ана? Не, мен ана жаққа емес, ана жаққа баруым керекпін ба? Ой, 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 ыстық, ыстық. Жоқ, достар, анда бармаймын. Мында да бара алмаймын. Осылай ше. О, достар, мен мына жерде болмадым. Ыстық. Жарайды, мына жаққа ше. Мына жақта бұл, достар, вообще болмадым. Давайте тазалап тастайық. Туй, туй, па, туф, па, не бәлем мынау? Көп уақыт жиналады. Давайте мен, достар, жылдам жинап тастайын за кадром. Фух, достар, наконец-то сынды. Маған ол түспеді. Мынау не тағы 5? Мынау не тағы? Достар, мынау жаңа комната ғой. Мынау да тоже басқа нәрсе. Ал анда ше не бар? А, мынау обсидиан ғой, достар. Мынау не? Ха-ха-ха, жители. Ха-ха-ха. Жарайды. Жақсы, достар. Достар, олардың не жазғанын көрейік. Жители, пранк. Ха-ха-ха, с 1 апреля это пранк бесконечной комнаты. Ха-ха-ха, это код для возвращения в город или в деревню номер 15. 15, 15, 15. 15, 15, 15. Жақсы жазайық, достар. Не. 15, 15, 15. Қайтарсаңшы. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха, ты не можешь вернуться. Достар, мыналар еще не үшін орысша сөйлеп кеткен? Қазақтар емес па бұлар? Сонда қалай шығам, достар? Достар, қалай шықсам болады? Не істесем болады? Ай-ай-ай-ай. Ақырындап барайық. Ай-ай-ай-ай-ай-ай. Достар, мынау жер емес па? Ой-ой-ой-ой, ақырындап. Мынау испытание ұнатпаймын, достар. Өтіп қалайыншы енді жылдам. Өліп қалуым керек. Аға, достар, қалай шығамын мынадан? М. Фу. Мен қалай шығамын, достар? Достар, білмеймін, қалай шығамын. Бесконечные комнаты ғой бір. Жительдерде бір. 1 апрель ертең оларға как не поздоровиться? Достар, қалай өтем? Қалай? Қалай өтем мынаны? Қалай өтсем болады? О, достар, ана, давайте мен TNT тауып алайын мына жерден. TNT тауып алайын. Достар, маған творческий режим қосылды. Прикиньте, мен енді мына комнаталарда қалмаймын ешқашан да. Мен қашамын енді. Давайте мен де мына жерде жасап кетейін. Жительдері ғой енді. Бірақ енді жительдердікі де дұрыс емес. Мені алды да. Мына жаққа қамап тастады. Бітпейтін комната. Еще плюсом алдап кетті. Осындай парольді тер, сол кезде солай болады деп. Аха, теріп едім міне. Ештеңе болмады. Достар, мен ауылымның координаттарын білемін хотя бы. Прикиньте, достар, мен плоский әлемдемін еще. Мынандай коробкадамын. Жақсы, мен кеттім, оларға затролли уже. Жақсы, сау болыңыздар, достар, лайк басыңыздар, каналға тіркеліңіздер. Сіздермен болған Абилгау, сау болыңыздар.